Ардақты анамыз Рахматулина Альфия Габдол қызының дүниеден өткеніне бір жыл. Марқұмға бағышталған Құран қатымасы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы Ағотау мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Шугаева көшесі 153А мекенжайы. Асқа ағайын туыс, құда жекжат, нағашы жиен, бөлелер мен жора жолдастарды, әріптестер мен көршілерді шақырамыз. Сағынып еске алушылар, балалары, немерелері, туыстары. Семей қаласының тұрғыны болған Байкинов Сергазы Құмаролының дүниеден өткеніне 40 күн болды. Асы 10-шы қыркүйек күні сағат 12:00-де Карастели совхозының мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа барлық туған туыстарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар, анасы, туған туыстары. Семей қаласының тұрғыны болған Мансурова Марзия Тоқтақын қызының 40 күндік асы 25 тамыз күні сағат 12:00-де Батыр мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Мекен жайы Байтұрсынова 47. Сағынып еске алушылар, жұбайы, балалары, немерелері. Асыл жар, еліне еңбегі сіңген ақ халатты абзал жар, біздің сүйікті қызымыз Өлмесекова Гүлмері Базарбай қызының 40 күндік асы 25 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы Кеңсарай мейрамханасында беріледі. Мекенжайы Севастопольская көшесі 20. Құрметті ағайын туыс, нағашы жиен, құда жекжат, бауырлар, жора жолдастар мен әріптестерді, достарды шақырамыз. Адам мәңгі жүрмейді бұл жалғанда, көнеміз ғой тағдырдың салғанына, көзімізге ып-ыстық жас келеді өзіңді сағынып еске алғанда. Сағынып еске алушылар, анасы, жұбайы, туыстары. Семей қаласының тумасы, Жоламан кентінің тұрғыны болған Ахметжанов Сәрсенбек Тукен ұлының дүниеден өткеніне бір жыл. Марқұмға бағышталған Құран қатымасы 25 тамыз күні сағат 12:00-де Жоламан мешітінің қатымханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Бір жылда өте шықты арадағы, дауысың бар шақырды аралады, өзіңді іздеп әке мұңаямыз, ақылыңды сақтаймыз санадағы. Сағынып еске алушылар, жұбайы, ұлы, қыздары, күйеу балалары. Аягөз ауданы Шыңғожа ауылының тумасы, Семей қаласының тұрғыны болған аяулы анамыз Шектібаева Төлеусары Төкен Жомарт қызының 40 күндік асы 25 тамыз күні сағат 12:00-де Жарма станциясының клуб ғимаратында беріледі. Сағынып еске алушылар, балалары, немерелері. Ұзынжалы ауылының тумасы, Семей қаласының тұрғыны болған қамқор әке, асыл жар, қимас бауыр, адал дос Көребаев Нұржан Әлімханұлының рухына бағышталған бір жылдық еске алу асы 27 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы Шәкәрім Қажы мешітінің қатымханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Мекенжайымыз Шығыс кенті 5-ші саяжай аялдамасы, нөмірі 20-шы 56-35-52 автобустар қатынайды. Асқа туған туысқан, құда жекжат, жора жолдас, көршілер, ауылдастарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар, отбасы, туысқандары. Көкпекті ауданы Қарағанды көл ауылының тұрғыны болған атамыз Айтуганов Мұқажанның дүниеден өткеніне 39 жыл. Апамыз Айтуганова Нұрзилаға 11 жыл. Марқұмдарға бағышталған Құран қатымасы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Қарағанды көл ауылында беріледі. Сағынып еске алушылар, ұлы Айтуганов Тілеубек, балалары, немерелері, шөберелері. Қасқабұлақ ауылының тұрғыны болған ардақты әкеміз Мұрат Боқайұлының дүниеден өткеніне 20 жыл болды. Әкемізді еске алып, туған-туыстың басын қосып, ас беріп, қатым түсіреміз. Асы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы Алтын Тамыр мейрамханасында беріледі. Бостаев көшесі 110 мекенжайы. Сағынумен аңсау менен күн өтті. Пана едің, дана едің жанаке. Мұң менен жер тілгілейді жүректі. Аңса жүрміз қамқор болған күніңді. Сағынып еске алушылар, зайыбы, кенжеш, балалары, немерелері. Ардақты асқартаудай әкеміз Дуғали Қамза ұлының бір жылдығасы және ардақты да аяулы анамыз Рахима Сыдық қызының дүниеден өткеніне 5 жыл толуына орай еске алуасы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы Әлемай мейрамханасында беріледі. Тәңірбергенов көшесі 25-б. Асқа ағайын туыс бауырлар мен нағашы жиендерді, бөлелерді, құда жекжаттар мен жора жолдастарды, көршілер мен барлық көз өзгерген жамағатты шақырамыз. Сағынып еске алушылар балалары, туыстары. Саржала ауылының тумасы Тоқтамыс ауылының тұрғыны болған Асқар Тауымыз Асылжар ел жұртының қадірлі азаматы Мұқтарұлы Мүбәректің дүниеден өткеніне бір жыл толуына орай еске алу Құран қатымасы 25 тамыз күні Семей қаласы Тұмар мейрамханасында ерлерге сағат 11-де, әйелдерге сағат 13:00-де беріледі. Асқар Тауы әулетінің тірегі, ұл қызым деп соққан ізгі жүрегі қанша жылдар өтсе де Жанаке, жарқын бейнең жадымызда жүреді. Жеңе білген қиындықты алдағы, ағайынның қорғанымен ардағы, біліміңмен іскерлікпен даңқтедің, аялаған бүкіл ауыл аймағы. Алға барар асыл әке арманың, ұрпақтарың жайнап өскен орманың, алғысына кенелібен қалықтың, жұмағына бөленіңіз Алланың. Сағынып еске алушылар жары, балалары, немерелері, шөберелері. Семей қаласының тұрғыны болған Омар Ершат Серканолының бір жылдығасы 25 тамыз күні сағат 12:00-де Динара кафесінде ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Жыл толды алып жүрек тоқтағалы, жыл толды ұлымызды жоқтағалы, алайда ұлымыздың нұрбейнесі көңілдерде мәңгілік сақталады. Сағынып еске алушылар ата-анасы, бауырлары, туыстары. Ақсуат ауданы Көкжыра ауылының тумасы Семей қаласының тұрғыны болған ардақты ұлымыз балаларының қамқоршысы Шакпакбаев Жанболат Қасымбекұлының 40 күндік асы 25 тамыз күні сағат 12:00-де Шәкәрімғажы мешітінің қатымханасында беріледі. 5-ші саяжай. Нұрлы бейнең есте қалар мәңгілік, дауысыңда құлақта тұр жаңғырып, арамызда жоқтығыңды білсек те, келетіндей арман менен сан үміт. Сағынып еске алушылар ата-анасы, жанұясы, ағалары, апайы, бауыры, туыстары. Ардақты әке Асылжар Ахметов Рыспай Ильюбай ұлының рухына бағышталған бір жылдық Құран қатымасы 27 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы Тайқазан мейрамханасында беріледі. Бір жыл өтті Асқар Тауым құлағалы, бір жыл өтті анамыз деп жылағалы, әр күніміз сағынышпен өткенімен жүрегіміз әке деп соғады әлі. Бір жыл өтті бізде болдық балалы, суретіңе атам ғой деп қарады, жұмбағымен сырлары көп дүнияй, өзегімді өртеп бөліп барады. Тәрбиеңді көріп өстік жасымнан, ешкім сендей сипамаған басымнан. Түсін алмай қалдық әке артыңда, кетуіңде болдау бізге тосыннан. Алла салды басымызға сынақты, жиі еске алсын деп те жылатты. Қайғысымен қызығы көп өмірай, бірде көтеріп, бірде жығып құлатты. Жатқан жеріңіз жайлы болсын жан әке. Сағынып еске алушылар зайыбы, балалары, немерелері. Бесқарағай ауданының тумалары Жыланды ауылының тұрғындары болған Балықбайва Рымкеш Таутаң қызының және Калиашева Кабира Мұқаң қызының рухтарына бағышталған Құран қатымасы 27 тамыз күні сағат 12:00-де Азиз мейрамханасында беріледі. Қабанбай Батыр көшесі 161 мекенжайы. Сағынып еске алушылар жақын туыстары. Аяулы ұл Асылжар қимас туыс бола білген Болатыф Эрке Бұлан Бейсенбекұлының Қайырханов Болаттың немересі дүниеден өткеніне бір жыл болды. Марқұмға бағышталған Құран қатымасы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Салтанат сарайы мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Бегалин көшесі 9 мекенжайы. Жыл өтті тағдыр бізді сынағалы, айырылып бір өзіңнен жылағалы, кепкенмен көздің жасы көңіл жүдеу, жазылмай тұр жан жарасы, бірақ әлі. Сен асығыс кеттің ғой бәрімізді жылатып, ағайынмен туған туыс жатты бізді жұбатып, жарың менен қос құлының қалды өзіңді сағына, біз отырмыз көздің жасын бұлатып. Жыл өтсе де жазылар ма жарамыз, сезім шіркін бағынбайды, көндіксе де санамыз. Сенің әзиз рухыңа дұға тілек бағыштап, біз өзіңді жиі еске аламыз. Сағынып еске алушылар атанасы, жары, балалары. Қасқабұлақ ауылының тумасы болған Санақбек Ғазизұлының 40 күндік асы 26 тамыз күні сағат 13:00-де Алтын Ғасыр мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа ағайын туыс, құда жекжаттар мен дос-жарандарды, ауылдастарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар жұбайы, туыстары. Семей қаласының тумасы Асылжар аяулы қыз Жасланова Даяна Айдарбек қызының бір жылдығасы 27 тамыз күні сағат 12:00-де Азиз мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Қабанбай Батыр көшесі 161. Сағынып еске алушылар атасы, әкесі, туыстары. Қимас туыс Жұмагазин Дайыр Манап ұлының дүниеден өткеніне 40 күн болды. Марқұмға бағышталған Құран қатымасы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы Толағай мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Қаржаубайұлы көшесі 131 мекенжайы. Асқа ағайын туыс, құда жекжат, жора жолдастарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар Жұмагазиндер әулеті. Анамыз Қыдырбек қызы Төлеуғайшаның дүниеден өткеніне 40 күн толуына орай бағышталған Құран қатымасы 26 тамыз күні сағат 11:00-де Қайнар ауылының қатымханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа ағайын туыс, нағашы жиендер мен құда-құдағиларды, дос-жарандар мен сыныптастарды, көршілерді, ауылдастарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар ағайын туыстары, балалары, немерелері, шөберелері. Ардақты апамыз Мұсабаева Магрипа Жетпіспай қызының бір жылдығасы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы Кармен мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа ағайын туыс, бауырлар мен құда жекжаттарды, дос-жарандарды және барша көз көрген жамағатты шақырамыз. Бесқарағай ауданы Бөдене ауылының тумасы Семей қаласының тұрғыны болған Рахымқанова Жанерке Нұрболат қызының Табулдин Рахымқанның немересі 40 күндік асы 26 тамыз күні Аяли мейрамханасында ерлерге сағат 11-де, әйелдерге сағат 13:00-де беріледі. Көшкінбаев көшесі 35А мекенжайы, Шығыс кенті номері 47 мектептің жанында. Асқар Таудай әкеміз Садуақасов Азанбек Өмірзақ ұлының дүниеден өткеніне бір жыл. Марқұмға бағышталған Құран қатымасы 27 тамыз күні сағат 12:00-де Ойшілік ауылының Самұрық кафесінде ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа ағайын туыс, құда жекжат, дос-жаран мен ауылдастарды және көз көрген барша жамағатты шақырамыз. Сағынып еске алушылар балалары, туыстары. Абай ауданының тумасы Семей қаласының тұрғыны болған Сексенов Кенжиғали Сағидолы ұлының бір жылдығасы 27 тамыз күні сағат 12:00-де Комсомол кенті Төлебек қажы мешітінің қатымханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Сағынып еске алушылар жұбайы, балалары, туыстары. Шұбартау өңірінің тумасы Семей қаласының тұрғыны болған асыл ана Султанова Сақан Әлімбай қызының дүниеден өткеніне бір жыл болды. Асы 26 тамыз күні сағат 12:00-де турист мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа барлық туыстарды, құдаларды, ауылдастарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар туыстары, балалары, немерелері. Мәдениет ауылының тумасы Семей қаласының тұрғыны болған Абдуллина Сауле Жайырбай қызының бір жылдығасы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Ақтілек мейрамханасында беріледі. Сағынып еске алушылар балалары, туыстары. Кемер қаласының туымасы Семей қаласының тұрғыны болған Айтекова Шакар Рымқұлқызы мезгілсіз дүниеден өтті. Қонағасы 24 тамыз күні сағат 19:00-де Алиби мейрамханасында беріледі. Спартак көшесі 17. Жаназа рәсімі 25 тамыз күні сағат 10:00-де. Рыкова көшесі 51 үйде өтеді. Балалары, немерелері, туыстары. Терістаңбалы ауылының тумасы Приречное ауылының тұрғыны болған аяулы ана ардақты әже Байгожанова Орал Бақыт Жұмағали қызының рухына бағышталған бір жылдық еске алуасы 26 тамыз күні отырар мейрамханасында ерлерге сағат 11-де, әйелдерге сағат 13:00-де беріледі. Сорокин көшесі 42. Асқа ағайын туыс, құда жекжат көршілер мен дос жарандарды, ауылдастарды шақырамыз. Бес қалушылар, балалары, немерелері. Бородулиха ауданы Орловка ауылының тумасы болған ардақты әке қимас бауыр болған Жуанышев Мұрат Дүйсенұлының бір жылдық Құран қатымасы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Зенковка ауылының Урахимовых кафесінде ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа туған туыстарды, құда жекжаттарды, жора жолдастарды, ауылдастарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар әкесі, бауырлары, апайлары, балалары, жұбайлары. Есельбаев Данияр Муратолының 40 күндік Құран қатымасы 26 тамыз күні сағат 15:00-де Комсомол кенті Төлебек қажы мешітінің қатымханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа танитын барша жамағатты шақырамыз. Сағынып еске алушылар анасы, ағасы, жеңгесі, қарындастары, туыстары. Ардақты анамыз Қиқымбаева Күлзайра Мұхамед Садық қызының 40 күндік Құран қатымасы 26 тамыз күні Новопокровка ауылының Батима кафесінде ерлерге сағат 11-де, әйелдерге сағат 13:00-де беріледі. Сағынып еске алушылар балалары, немерелері. Қайнар ауылының тумасы Қыдырбекова Төлеуғайша анамыздың дүниеден өткеніне 40 күн толуына орай марқұмға бағышталған Құран қатымасы 26 тамыз күні сағат 11:00-де Қайнар ауылының қатымханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Сағынып еске алушылар балалары. Аяулы анамыз Бақытгүл Мұхат қызының рухына бағышталған бір жылдық Құран қатымасы 26 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы Астана мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Асқа ағайын туыс, бауырлар мен құда жекжаттарды, дос жарандар мен көршілерді шақырамыз. Сағынып еске алушылар жұбайы, балалары. Семей қаласының тұрғыны Нугуманова Мирамгүл қызы мезгілсіз дүниеден өтті. Жаназа рәсімі 26 тамыз күні сағат 10:00-де. Семей қаласы Жұмабаев көшесі 21 үй номері 27 пәтерде өтеді. Асы Жібек жолы мейрамханасында беріледі. Юнист кенті 52. Абай ауданы Көкбай ауылының тұрғыны болған Садық қызы Қарлығаш дүниеден өтті. Жаназа рәсімі 26 тамыз күні сағат 7:00-де 35 квартал 12 үй номері 24 пәтерде өтеді. Жерлеу рәсімі Көкбай ауылында өтеді. Асы Қайрат кафесінде беріледі. Балалары. Знаменка ауылының тұрғындары болған әкеміз Сыздығұлы Тілеукеш, анамыз Қалмұхамбет қызы Бейкенге бағышталған Құран қатымасы және Тілеукешұлы Тілеутайдың бір жылдығасы 27 тамыз күні сағат 12:00-де Семей қаласы мереке мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Глинки көшесі 40. Асқа ағайын туыс, құда жекжат, ауылдастар мен дос жарандарды шақырамыз. Сағынып еске алушылар балалары, Сыздықовтар әулеті. Бесқарағай ауданы Черемушка ауылының тумасы Асылжар ардақты әке қимас бауыр Тәуекелұлы Серіктің 40 күндік асы 27 тамыз күні сағат 13:00-де Черемушка ауылының қатымханасында беріледі. Жүруші едің ойнап күліп қатарда, жетпей қалдың таңғы дәмін татарға, кете бардың қалайша қиып бізді, жан жарым қайта оралмас сапарға. Қу тіршілік елес болып қалғанын, біледі адам бұл өмірдің жалғанын. Топырағың торқа болып жамылған, қабіріңе нұры жаусын Алланың. Сағынып еске алушылар жұбайы, балалары, туыстары. Знаменка ауылының тумасы Асқар Таудай әкеміз Токанов Мирамбек Малгеждар ұлының бір жылдық Құран қатымасы 27 тамыз күні сағат 14:00-де Семей қаласы Семейтау мейрамханасында ерлер мен әйелдерге бірге беріледі. Автодорожная көшесі 2Б. Сағынып ес қалушылар жары, балалары, туыстары. Жарма ауданы Ұзынжал ауылының тумасы Семей қаласының тұрғыны Төлеутаев Бертқан Амірхан ұлы дүниеден өтті. Жаназа рәсімі 25 тамыз күні сағат 11:00-де Жарма ауданы Ұзынжал ауылында өтеді.